Қайырлы күн, құрметті достар! Сіздермен бірге Болсынбекова Аяулым. Және де маған бүгін Фаберликтің заказы келді. Қазір бірге распаковка жасайтын боламыз. Мен әдейі ашқан жоқпын ештеңені, бірге жасау үшін. Көріңіздер, бастайық. Так, бүгін 8-і, далада өте күн салқын, қар жауды жаңа, жаңбыр аралас, оның арты қарға ұласты. Сонымен, үйге мен бүгін ерте келдім, сабақтан 3-те шыққан болатынмын. Сотка алдым еще новый мамаға. Соны алып бару үшін маған 40 минут кетті жолға. Представляете, қар жауса, жаңбыр жауса, қандай пробка болатынын. И метроға барып мінейін десем, метроның ішінде де адам деген ужас көп соншалықты. Сонымен, үйге келіп, метродан түсіп қалып, затымды алып келдім, посылкамды, заказ. И ең алғашқы нәрсе ол мен мына Happy Hands дейтін кремнен бастағым келіп тұр. Қолға жағатын крем бұл, өте күшті деп отзывтарын оқыдым. Увлажняющий, сумкаға бірге алып жүруге өте ыңғайлы. Мен бұны бұдан да кіттай болады деп ойлағанмын, но көлемін қараңыздар қандай, бір қолдың көлемімен бірдей келеді, күшті екен. Оның қасына тағы да осындай этот барьерный крем, бұл защитаға арналған. Мен крем жаққанды өте қатты жақсы көремін қолыма, сондықтан екеуін алса, скидка 50%-ке арзан болады екен, сондықтан екеуін алдым. Одан кейін зубная щетка, бұл напылениемен, уголь, черный угольдің напылениесі бар бұда. Маған осындай алғым келіп, ұнатып жүретін, осыны алдым. Бұның мен ақ түстісін алған тұғынмын, алдында қолдандым, енді қара түсін алып көрейін дедім. Оның қасына мынандай зубная нить алдым. Бұл зубная нить зубочистканың орнына қолданылады, өте керекті зат, мне нравится. Дальше осы секшннің тағы бір затын көрсетейін. Бұл мынандай 200 проценттік зубная паста. Көрінеді. Қазір ішін ашып көрсетейін сіздерге. Міне, осындай болады. Бұл да өте мықты зубная паста, маған ұнайды. Мұның бәрін мен сіздерге айтайын қалай алғанымды: скидкамен алдым, бәрін өте арзан бағаға шықты. Мысалға, жаңағы мына кремдер 430 теңгеден, сосын зубная щетка маған вышла только за 500. А это у нас сколько это? Бұл 500 теңге тоже, осындай 500 бірдеңе, 50 теңге ма, сондай. А еще мен өзіме гидрогелевый патчи алдым Айсеулден. Баяғыдан бері алғым келіп жүретін, қатты ұнайды осы Айсеулдің заттары, себебі мен 11 класста бетіме өте көп угри емес, прыщ шығып кетті бетіме. Жағдай енді күшті болған жоқ. Сосын ҰБТ ны тапсырып болғаннан кейін осы Айсеулдің заттарын алған болатынмын. Ол кезде новыйдан тіркелсең, каталогтың сыртында осы Айсеулдің заттары тегін подаркаға берілетін болды. Вот, соны алып қолданғанымда өте керемет нәтижелер көрдім, бетім жақсарды. Онымен қоса мен БАДтарды да іштім, маманың алып келіп берген Марин Хелстан, и екеуі дейтін двойной комбо эффект болды, менің бетім тап таза болды содан кейін. Вот осы патчты алдым. Мынаның ішін ашып көрсетейін, сыртында мынандай қабы бар екен. Қараңыздар, как же классно! Я люблю вот такие вот штучки косметические. Вот, ішінде қасығы бірге көрініп, вот, қасығы бар ішінде бөлек, ішіне сақталатыны өте жақсы. Вай! А, вау! Бірінші рет патч алып тұрған адамның реакциясы ғой мынау. Мен былай көрсете алмай жатырмын, былай қараңыздар. Вот, күшті да, еще приятно пахнет. Бұның қасығы ішінде тұратыны қатты ұнап тұр маған. И будем тестировать сегодня. Дальше у нас есть вот такие вот маски тканевые, коллаген. Бұны да екеуін бірге алсаң, скидка болады деді да, екі түрін алдым: коллаген и ретинол. Вот. Менде еще угольдің маскасы бар, үшеуі болды, оны әлі қолданып көрген жоқпын. Және де ең соңғы зат бұл, как это называется, cuticle softener, which means біздің тырнақтың мына жерінде еттер болады, кутикула деп аталатын, соны жұмсартады және де уход жасайды. Бұл маған түсті 5 теңгеге. Бұл подарка, осы заказды жасағаным үшін берілген подарка. Очень нравится. Ашып көрейік. Мен бұл видеоны қалай түсіріп отырғанымды білсеңіздер ғой. Телефонымның памяті толып қалған, 128-де 125 болып тұр. Видеолардың бәрін өшіріп жатырмын, өшіріп жатырмын. Сондағысы 5-ақ минут қосылды үстіне. 11 минутым бар, 7 минут өтіп кетті. О, мынаны, походу, былай жағады. Мынандай карандаш сияқты екен, фломастер сияқты. Вот, қолданатын боламын. Жалпы, менің заказым осымен бітті. Берген заттарым қатты ұнап тұр маған, алған заттарым, өйткені ол деген feminine заттар, и feminine things болғаннан кейін как-то приятно. Вот, жалпы осы. Жақсы, сіздермен бірге болған мен, Болсынбекова Аяулым. Көріскенше!